Маңғыстауда есірткіге тәуелді 570 адам есепте тұр. Статистика былтырда дәл осы көрсеткішті көрсеткен. Тіркеудегілердің басым бөлігі 23 пен 40 жас аралығындағылар. Қазір наркологиядағы мәжбүрлеп емдеу бөлімшесінде 35 адам, ал 25 науқас ерікті ем алып жатыр. Тақырыпты әріптесім Жансая Жанұзақ баяндайды. Кейіпкеріміз 2 жыл есірткіге тәуелді болған, алғашында сайт арқылы алып бастаған, бірнеше жыл пайдаланып, салдарынан отбасынан айырылды, туған туыстарын жоғалтып, қарызға белшесінен батқан, алайда қазір есін жиып, ем қабылдап жүр. Басында жеңіл түрінен басталып, содан кейін синтетикалық есірткілер келіп, оны бір көргеннен кейін соған тәуелді болады адам. Қаншама ұйқысыздық үй көрмейсің, көп туысқандарым бәрі зардап шекті менің кесірімнен. Жастықтың несімен, қызығушылығымен еліктеп кеттім. Шама келгенше ондыларға әуестенбеген жақсы. Өзім басымнан өткенімді, менің көрмегенімді артымдағылар көрмесеген деймін. Былтыр өңір полицейлері заңсыз айналымнан шығарған есірткінің басым бөлігі марихуана. Сондай-ақ тәртіп сақшылары наркотикалық заттарды сатып, тасымалдаумен айналысқан 4 зертхананың жұмысын тоқтатты. Қоғам белсенділері есірткі сату ісі тыйылмай тұрғанын алаңдап, аймақ басшысынан мәселеге баса мән беруді сұрады. Маңғыстау қаймағы бұзылмаған, дәстүрі мен әдеп-ғұрпы сақталған өңір деп бізді үлгі етеді. Ал неге осы үлгімізді әрі қарай жалғастырмаймыз? Маңғыстау ішімдіксіз, нашақорлықсыз, зорлық зомбылықсыз облыс деп неге шығармаймыз оған? Әрине, 790 мың адамның барлығын бір күнде өзгерте салмаймыз. Дегенмен артына еретін азаматтары бар, өз ортасы бар азаматтар жеткілікті ғой. Солар бұқып қалмай шығып өз ойларын айту керек, пікірлерін айту керек. Тек әлеуметтік желіде бір-екі ғана өздерінің пікірін білдіріп қана қоймай, ашық айту керек. Бұл індет. Сыбайлас жемқорлық сияқты бұл да індет. Нашақорлық, зорлық, зомбылық деп. Дәрігерлер есірткі тұтыну созылмалы ауру екенін айтады. Бұл аурудан айығу үшін науқас уақытылы дәрі-дәрмек қабылдауы қажет. Ем 1-2 жыл тіпті 4 жылға дейін созылуы мүмкін. Психолог, психотерапевттер олардың өміріне деген көзқарасын жақсы жаққа бұру үшін жұмыс жасайды. Солай ғана індетті сәлде болса тежеуге болады дейді мамандар. Сонда ғана оның ұзақ жаңағы ремиссия дейді, ұзақ қолданбауы ұзарады. Ал енді бүгін таңда ол синтетикалық есірткі. Ол бүгін таңда заманауи проблема, өткені өзі синтетиканың өзі ол химиялық зат. Химия есірткі де сонда жаңа, бірақ есірткінің ішінде ең ауыры жаңа синтетикалық есірткі. Ол химиялық зат болғаннан этот құрам болғаннан кейін ол ішінде еш әртүрлі. Ол миға әсері өте ауыр тиеді. Кәдімгідей ауыр. Өткенде қазір көріп жатсыздар, жас балалар бізге психиатрия, психикалық денсаулық орталығына кәдімгідей психиатрияда галлюцинация, елес пен кәдімгідей адам өлтіруге дейін баратындай жағдайлар да болады. Ал есірткі қылмысы үшін заң қатаң. Былтыр есірткі қылмысына қарсы іс-қимыл департаменті 320 құқық бұзушылықты анықтады. 70 келіден астам түрлі есірткі тәркіленді. Біздің өңірге синтетиктерді жеткізу арналарының жолын кесу бойынша жұмыстар жүргізілуде. Ұсталған жеткізушілер, тасымалдаушылардың барлығы Қарағанды, Алматы, Атырауда тіркелген. Онда негізінен есірткі зертханалары бар. Ал біздің облыста есірткі зертханалары анықталған жоқ. Біздің облыс тұтынушылық аймақ. Олар оны сату үшін осында жеткізеді. Өңірде есірткіге тәуелді адамдарды оңалту бөлімшесі жоқ, алайда биыл ашылмақ. Қазір мамандар осы бағытта білім алып жатыр. Бүгінде науқастар Павлодардағы орталыққа барып жүр. Мәселен, былтыр 10 маңғыстаулық өз еркімен ем қабылдап келген, ал жыл басталғалы бері 3 науқас жіберілді. Жансая Жанзақ, Саламат Қайыпов, Дидар.